Петропавлда көп қабатты 400-ге жоқ үйден басқару нысаны жоқ. Қалалық әкімдік өкілдерінің айтуынша, бұл жағдай тұрғындардың ұйымшылдық танытпауларынан орын алып отыр. Салдарынан ортақ шаңырақтары баспанаға тиісі күтім жасалмағандықтан азып тозуына әкеп соқтырады. Облыс орталығында көпке үлгі бола алатын пәтер иелері кооперативтері де бар. Сондай жандардың бірімен арна тілшісі Алтынай Қазиқан танысып қайтты. Қысқа дайындықты пятая линия 4 пәтер иелері кооперативі мамыр айында бастаған. Ерте қамданғандықтан тиісті шаруада ерте аяқталып, мәселелердің барлығы шешілген екен. Дегенмен қазір пик өкілдері қол қусырып отырған жоқ. Жағдайды үнемі бақылауда ұстауда. Апта сайын тексеру жұмыстарын жүргіземіз. Кәріз, жылу желісін және су құбырларын қараймыз. Бірақ байқап қалсақ, тұрғындар мен мамандардың басын қосып, дереу жұмысқа кірісеміз. Пик қызметкерлері мен тұрғындар тазалық сақтауда, су мен жылуды үнемдеуде де ұйымшылдық танытады. Олар коммуналдық төлемдерді де уақытылы жасап тұрады, тіпті жөндеу жұмыстарына да қатысады. Ал Назарбаев көшесінде орналасқан 284-ші А үйінде мүлде басқаша көрініс. Нысан күрделі жөндеуді қажет етеді. Шатырды ауыстыру қажет. Жаңбыр жауса төбеден су ағатын көрінеді. 17 жыл бұл үйде КСК жоқ. Ана төбеден суының бәрі ағыватыр. Ол 5-ші этажда тұратын тұрғындар ақша төлегісі келмейді, су ағыватыр. Подвалда тоже сондай ситуация у нас. Трубаларын бәрі кетіватыр. Кезінде модернизация болған кезде бұл үйде КСК болмаған. КСК болмағасын бұл үйді модернизацияға алмаған. Сол кезде алса крышаның бәрін істер еді. Назарбаев көшесінде орналасқан бұл үйде 64 пәтер бар, бірақ ұйымшылдық жоқ. Келісіп пішкен тон келте болмайды. Егер тұрғындар өзара тату болса, мұндай мәселе орын алмас еді. Ендігі міндет ағайын жиналып, іштерінен белсенді жанды жауапты тұлға етіп сайлау керек, және проблеманы соның жетекшілігімен шеше білулері қажет. В связи с изменениями законодательства. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы заңнамасына енгізілген өзгерістер бойынша пик деген ұғымның 2021 жылға дейін күші бар. Кейін мүлде қолданылмайтын болады. Оның орны адамдар өзін өзі басқару формасына көшет, яғни ішкі мәселелерді өз ара шешет. Сондықтан басқару формасы жоқ үй тұрғындары бірлесе топ құрып, тіркеуден өтулері қажет. Жалпы бүгінде Петропавлда 1000-нан астам көп пәтерлі тұрғын үй бар. Қазан айындағы есеп бойынша олардың 394-інде басқару нысаны жоқ. Алтынай Қазиқан, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.